Саламатсыздар ма, құрметті Санева компанияның серіктестері! Есімім Камила, Тараз қаласынан келіп отырмын. Менің бұл компанияда, енді айтсам, целая энциклопедия. Ол кезде 7 жылдық жаңа аллергия деп айтып алыпты ғой, 7 жыл қатты ауырғанмын. Содан осы компанияның жаңағы өнімдеріменен бір жыл тұтынып, 7 жылдық аллергиядан құтылған қыздың біреуі менмін. Ал екінші нәтижем, қазіргі алып ішіп жатқан, осы 4 ай болды өнімді қолданып жатқаныма. Осы коллаген туралы айтайыншы деп едім. Коллаген шынында да өте, ең бірінші өзімнің сезінген жаңағы ощущенияларым, адамға энергия, күш қуат береді екен. Және өте семізетінмін деп, 15 килограмм тастадым. 4 айда, бір айда үш пачкадан 4 ай іштім ғой. 12 пачка алдым, сразу алдым 12 пачка. Содан 15 килограмм тастадым. Және мен бұл арықтау үшін келген жоқпын негізі, басым ауырып келген болатынмын. Жаңа екінші рет осы тұтынып жатқанда осы жаңа өнімді, басым қатты ауырып, жаңағы мына жерлерім не қылып қалған да, жаңағы не деуші еді, остеохондроз. Соған осы мына Құралай ханым айтқан жаңағы коллаген, бәрін, енді бүкіл продукциясын қолдап шықтым десем болады. 4 айда өте керемет нәтиже алдым. Хотя мен аха невропатологқа 6 ай сайын барамын, 60-70 мыңға дәрі аламын системада. Одан ешқандай, енді ешқандай демеймін, енді оны бір Алла біледі. Бірақ мынау коллаген, жаңағы мынау жаңағы мазь, тағы ішкендерді ұмытып тұрмын мен, қобалжып тұрмын ба, білмеймін. Көп нәрсе іштім мен 4 айдың ішінде, бірақ өте керемет нәтижелер алдым.